Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия цигінінде Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Көктемнің күні жылға азық. Төтенше жағдай режимі көктемгі дала жұмыстарына кедергі келтірмеуі тиіс. Ескелділік диқандар жоспарлы жұмыстарын кестеге сәйкес жүргізіп жатыр. Жазық. Масақты дәнді дақылдары 18 мың гектардай болсын, соның 13 мың гектары бүгінгі дейін себілді. Талап түркіні – қауіпсіздік. Төтенші жағдай енгізілгелі облыс аумағында 100-ден аса құқық бұзушылық анықталыпты. Ресми мәліметтер антикор орталығында жария етілді. Облыстық бас санитар дәрігердің 13 сәуірде қабылданған 6 қаулысына сәйкес тұрғындар бір рет азық-түлік алуға дүкенге, базарға бара алады, ауруханаға баруға да рұқсат. Тарауық намаз оқылмайды, ауызашар берілмейді, ораза өз мерзімінде басталады. Бірақ тыйым талаптары көп, тек қайырымдылыққа шектеу жоқ. Күллі мұсылман баласы асыға күтетін Рамазан айына да санаулы күн қалды. Күнтізбе бойынша биыл жамағат сәуірдің 24-не қараған түні ауыз бекітеді. Елдегі төтенше жағдайға байланысты бұл жолғы оразаны өткеру кезінде бірқатар шектеулер қойылып отыр. Бұл туралы президент жанындағы орталық коммуникациялар қызмет алаңында бас мүфти ақпарат берді. Атап айтсақ, ораза кезінде мешіттерде қауыммен тарауық намазы оқылмайды. Жиналып ауызашар жасауға да тыйым салынған. Ал ауыз аштырамын деген жағдайда мейрамханаларға тапсырыс беріп тамақтану, тамақ тарату, қаржылай жәрдемдесу сынды сауапты амалдар қарастырылған. Сондай-ақ карантин кезінде діни іс-шараларда өткізуге де тыйым қойылды. Осы ретте бас мүфти барша қазақстандықтарды сабырға шақырып, мемлекет бекіткен ережеге салғырт қарамауға жеттігін айтты. Құрметті жамағат, әрине біз әр жылы Рамазан айы келуіне байланысты көп дайындықтар жасап, ауызашарлар беретінбіз, тарауық намаздарға қатысатынбыз, хатым құрандарға қатысатынбыз. Биыл енді өкінішке орай төтенше жағдайларға байланысты бұл шараларымызды, бұл құлшылықтарымызды уақытша тоқтатуға тура келіп тұр. Жақын күндерде қасиетті Алланың үйі мешіттерімізге оралып, жамағатпен намаз оқимыз деген үлкен үмітіміз бар. Алла ниетімізді қабыл етсін. Уақытында қабылданған карантиндік шаралар Қазақстанға коронавирустың таралуы қарқынын төмендетуге мүмкіндік берді. Мұндай пікірді Ресейдегі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі Мелита Буйнович білдірді. Өз сөзінде ол пандемияның көптеген елдерде қалай етек алып жатқаны туралы деректерді зерттегенде Қазақстан эпидемия басталғаннан бастап алғашқы 4 аптада айтарлықтай жетістікке қол жеткізгені белгілі болды. Өйткені эпидемия фазасын 3-4 апта ішінде өзгерте алды. Бұл шаралар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымдарының ұсынымдарына толық сәйкес келеді. Мен қазақстандық эпидемияға қарсы жүйені жақсы білемін. Менің әріптестерім өте жақсы нәтиже көрсетуде. Оған елдің әлеуеті жеткілікті деді. Сарапша қол жеткізген жетістіктер көбінесе мемлекеттің дер кезінде қабылданған карантиндік шараларға қарсы азаматтардың өзін-өзі қорғауының жоғарғы деңгейге байланысты екенін алға тартады. Мелита Буйнович әлеуметтік желіде Нұрсұлтанның оқшалану индексін 4-5 балды құрағанын көрген. Айтуынша, бұл тұрғындардың сақтық шараларын қатаң ұстанғанын көрсетеді. Қазақстан тура 2 аптада дерттің таралу қаупін азайтқан. Жағдай үнемі өзгеріп отыратынын есте ұстаған жөн, деді ол. Көктемгі егіс жұмыстары үшін төтенше жағдай теже болмайды. Жауапты науқан кезінде шаруалардың бақылау бекеттерінен кедергісіз өтуі қамтамасыз етіліп жатыр. Облыс әкімі тапсырмасымен қазіргі таңда барлық қалаларда қозғалысты реттейтін тиісті алгоритм дайындалды. Ол бойынша жасыл дәліз жұмыс істейді. Күнделікті елді мекен арасында қатынайтын шаруашылық техникалары тауарлық материалдық заттар жеткізушілерінің еш қиындықсыз кіріп шығуына мүмкіндік берілген. Төтенше жағдай режиміне қарамастан көктемгі дала жұмыстары Ескелді ауданында қызу жүргізіліп жатыр. Ауданда игерілер жер аумағы 50 мың гектар, оның 3 мың гектары қант қызылшасына бөлінді.
Хильниченко ИК командиттік серіктестігі аймақтағы ірі шаруашылық құрылымдардың бірі. Биыл шаруа қожалығы барлық дақылдарға 5000 гектар бөліп отыр. Оның 400-іне тәтті түбір себілді. Серіктестік мал шаруашылығында қоса дамытып отыр. Бүгінге ірі қара саны 15000-ға жуықтады. Мы, как и все крестьяне, несмотря на то, что режим ЧС в стране... Қиын кезеңге қарамастан, жұмысшылар санын қысқартпаймыз. Қазір 500 адам қызмет етіп жатыр. Олар қалыпты режимде еңбек ете береді. Өйткені көктемнің бір күні жылғазық. Хильниченко ИК берекелі шаруашылық қоймасында қазірге 410-ға тарта ұн бар. Азық-түлік бағасы күрт көтерілген шақта да өнімдері бағасын көтерген емес. Мәселен, ұн келісін 110 теңгеден сатып отыр. Бұл нарықтағы бағадан 20 теңгеге арзан. Сонымен қатар өңдеу цехтары макарон өнімдерінің 10 түрін шығарады. Оларда қол жетімді бағада. На данный момент, конечно, мы понимаем всю сложившуюся. Карантинге қарай көбі жұмыссыз қалып демалысқа шығуға мәжбүр болды. Біз бәріне түсіністікпен қараймыз. Бағаны көтермелемейміз. Мысалы, картоп келсе 80 теңге, макарон өнімдері 150 теңге. Яғни бұрынғы баға сол қалпында қалды. Алдындағы нам шаруа қожалығы осы жылы 37 гектар алқапқа картоп пен пияз екпек. Олар озық технологияны пайдаланып, әр гектар өнімділігін арттыруға жұмыс жасап жатыр. Бұл шаруашылықта да жұмыстар кестеге сай. У нас 39 гектар земли. Біздің 39 гектар суармалы жеріміз бар. Оның 20-сына картоп, ал қалған гектарына сәбіз егеміз. Ауа райына байланысты жұмыс сәл кешеуілдеп тұр. Техникамен жұмыс күші дайын. Биыл аудан диқандары 50 мың гектар жерде ермек. Ауа райы кедергі келтірмесе, дала жұмыстары 10 мамырда аяқталуы тиіс. Жаздық масақты дәнді дақылдары 18 мың гектардай болсын, соның 13 мың гектары бүгінгі дейін себілді. Негізгі дақылымыз бізде жаңа қант қызылшасының себу жұмыстары. Кішкене биыл жеңілдетілген, мына арзандатылған 165 теңгеден жаңа жанар жағармай мына сәуір айынан бастап жіберіле бастады. Ол да болса мына шаруашылықтарға үлкен бір көмек болып тұр. Акиматым Алматинск облысы обеспечен зеленый коридор. Қазіргі таңда көктемгі егін жұмыстары басталуына байланысты Алматы облыстық әкімшілік тарапынан бұл бағытта қызмет етіп жүргендер емін еркін жүре береді. Ол үшін жұмыс істеп жүрген жерінен мөр басылған анықтама болуы керек. Өңірдегі барлық шаруа қожалықтары мен ондағы қызметшілердің тізімі жасалған. Бұл тізім блокпостарға беріледі. Сондықтан алда ешқандай қиындық туындамайды. Амина Құдайберген, Дамир Анетов, Аблай Құттықпай, Жетісу арнасы. Қапшағай қаласында әлеуметтік маңызы бар тауарлар қоры 1,5 айға жетеді. Той Март, Скиф Трейд, Смол сынды супермаркет сөрелері азық-түлікке толып тұр. Бағада тұрақты. Бұл дүкендердің 19 түрлі аса қажет тауарлармен қамтылуын қала әкімі басты назарда ұстайды. Бағаларын бақылап, Талғат Қанатұлы жүйелі мониторинг жүргізеді. Айта кету керек, ірі сауда желілеріне апта сайын 100 тонна азық-түлік жеткізіледі. Қоймаларда қазіргі уақытта 56 тонна қант, 32 тонна бидай ұны, 132 тонна ет, 80 тонна макарон, 300 тонна картоп, 100 тонна жуа, 25 тонна күріш пен 26 мың литр күнбағыс майы тұр. Жалпы Қапшағай қаласында 5 әлеуметтік дүкен жұмыс істейді. Онда зейнеткерлер мен ардагерлер, мүгедектер мен көп балалар үшін арзан бағада азық-түлік сатылады. В нашем магазине самые низкие цены. Біздің дүкенде ең төменгі бағалар. Әлеуметтік тауарлардың бағасы өзгермейді. Күнделікті тауар жеткізіліп тұрады. Тауар бітіп қалады деуге ешқандай негіз жоқ. Уақытымен азық-түлік алып, қалаға жеткізілуіне жергілікті билікпен барлық органдар ықпал етіп отыр. Алғысымыз шексіз. Талдықорған қаласындағы 4 санитарлық бекеттен соңғы тәулікте 3346 көлік пен 5959 адам өткен. Өткен аптамен салыстырғанда едәуір аз көрсеткіш. Бұл күшейтілген санитарлық жұмыстардың нәтижесі. Мамандардың айтуынша, бекеттерде 60-тан аса маман жұмылдырылған. Қатарында полиция, СЭС және медицина қызметкерлері бар. Олар күніне 3 мезгіл кезекпен 15 қызметкер ауысып тұрады. Күні-түні қауіпсіздікті қамтамасыз ететін мамандардың еңбегін әр талдықорғандық түсініп отыр. Осы ретте шаһардағы бірнеше кәсіпкер бірлесіп бекеттегілерге бір күндік ас ауқатын тегін жеткізді. Жалпы санитарлық бекеттер қойылғалы қалаға 177275 көлік, 412401 адам кірген. Время, когда, почему говорю,
Қаладағы бірнеше кәсіпкер бірлесе, бүгін барлық бекеттегі қызметкерлерді тамақтандыруды жөн көрдік, себебі олар күнделікті біздің қауіпсіздігіміз үшін күні-түні кезекшілікте тұр. Төтенше жағдайдың жауапкершілігін жақсы түсінеміз, сондықтан шектеулерді сақтап, бір-бірімізді қолдап, бірлесе еңбек еткенде ғана дертті ауыздықтай аламыз. Біз біргеміз. Әлемде тәжді жалын бүгінге 2 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 135 мыңға жуық адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 515 мыңнан аса адам айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәлімет тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргіні COVID-19 вирусы 215 елде тіркелген. Негізгісі ақшелі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италиядан да асып түсті. 29 мыңға жуықтаған. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1302, Қырғызстанда 466, Ресейде 27 мыңнан аса жағдай тіркелген. Тәж вирусын түбегейлі женген мемлекет белгілі болды. Гренландия аймағы әлемдегі ең бірінші болып COVID-19 дертін еңсерді. Дания мемлекетіне қарасты аралдың Нук қаласында коронавирус инфекциясы наурыздың ортасынан сәуірдің басына дейін тіркелген. Барлық науқастар жазылып шығып, көз жұмғандар болмаған. 4 сәуірден бастап бірде-бір вирус жұқтырғандар жоқ. Гренландияда дерт жайлаған уақыттан бері 912 адам коронавирусқа байланысты тестілеуден өткен. Ал Уругвай жағалауында бірнеше апта карантинде тұрған кемеден соңғы жолаушылар эвакуацияланды. Бұған дейін австралиялық лайнерде сапар барысында бортта болғандарда коронавирус дерегі тіркелген. Сондықтан кемені жағалаудан 20 шақырым қашықтықта тоқтатқан болатын. Су көлігінен тұрғындарға сыртқа шығуға тыйым салынған. Өйткені кемеде болған 128 жолаушының көбінен COVID-19 диагнозы расталған. Қытайда қауіпті дертке қарсы 3 вакцина сынақтан өткізіліп жатыр. Дәрігерлер екпені адамдарға қолдануды бастаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау мәліметіне сүйенсек, жалпы әлемде коронавирусқа қарсы 70 шақты вакцина дайындалып жатыр. Адам ағзасына қорғаныш қабілеті дәлелденсе, фармацевтикалық компаниялар оларды келер жылға дейін дәріханаларға шығаруды көздеп отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Облыстық экономикалық тергеу департаменті 400 литрден астам құрамында спирті бар сұйықтық және 2000 бөтелке алкоголь өнімдерін денсаулық сақтау басқармасына табыстады. Департамент басшылығы алкогольдік сұйықтықтарды алдағы уақытта антисептикалық зат ретінде пайдалануға ұйғарыпты. Таяу уақытта тәркіленген бұл өнім аудандардағы медициналық мекемелерге жіберілмек. Денсаулық сақтау саласындағылар бұл пандемия кезінде үлкен көмек болғанын айтып қуаныпты. Коронавирустық індет туындаған жағдайға байланысты тергеу барысында бұрын алынған барлық алкогольді заттар антисептикалық және дезинфекциялау құралы ретінде пайдалануға, сондай-ақ COVID-19 вирусын жұқтыру қаупін азайту мақсатында азаматтарды дезинфекциялық құралдармен қамтамасыз етуге жіберілді. Жүзден аса құқық бұзушылық. Бұл елде ерекше режимдік жағдай енгізілгеннен бері облыста тіркелген көрсеткіш. Оның дені мегаполис маңы аумақтарындағы тұрғындардың карантиндік аймақтан келуі және шығуы тәртібін бұзғандар. Бұл туралы облыстық антикор орталығында өткен онлайн брифингте айтылды. Облыстық полиция департаменті қызметкерлері жиында өңірдегі төтенше жағдай кезінде атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Облыс аумағында 131 санитарлық бекет бар. Оған мыңнан аса полиция өкілі жұмылдырылды. Тәртіп сақшыларының ақпарынша өңірде 145 адам төтенше жағдай режимін бұзғаны үшін жауапкершілікке тартылған. Оларға ескерту беріліп, әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Бүгіннен бастап облыс аймағына енгізілген карантинге байланысты блок бекеттерде одан әрі тәртіп күшейтілді. Облыстық бас санитар дәрігердің 13 сәуірде қабылданған 6 қаулысына сәйкес тұрғындар бір рет азық түлік алуға дүкенге, базарға баралат, ауруханаға баруға да рұқсат. Ал егер тұрғын кәсіпорында жұмыс істесе, мекемеден рұқсатын алып жұмысына қатынауға болады. Егер де арнайы анықтамасымен рұқсат қағаздары жоқ болған жағдайда қалада жүруге тыйым салынады.
Антикор Лайф жиынында тұрғындар тікелей эфирде көкейтесті сұрақтарын қойды. Құзырлы мекеме өкілдері халықтың қойған сұрағына түшімді жауап берді. Өңірлік сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті қызметкерлері арнайы орталық ашылғалы 30-ға жуық онлайн брифинг өткізген. Бұл жақсы нәтиже беріп жатыр, дейді сала мамандары. Қазір олар әсіресе облыстағы төтенше жағдайдың талаптарын сақтауға атсалысып жатыр. Блокбекеттерде бармақ басты көз қысты әрекеттердің алдын алу жұмысын жүргізуде. Паралу қазіргі уақытқа жоқ, ондай кездескен жоқ. Жеке құрам, мониторинг группалар бар. Біз онлайн режимде біздің қызметкерлер сол блокпостазда ішкі істер министрлігінің қызметкерлерімен бірге бірлесіп үлкен жұмыс атқарып жатырмыз. Әр посттармен барып, елмен сөйлесіп, осы заңды бәріне түсіндіріп, және де өзіміздің общественниктермен қосылып, қағаз бойынша, интернет ресурстар бойынша, Facebook, Instagram бойынша бәріне жеткізіп отырмыз. Алматы облыс аумағына кез келген көлік қатынай алмайды. Тек рұқсат қағазы бар азық-түлік тасымалдаушы көліктердің кіруіне рұқсат берілген. Яғни аудан мен қала арасына шектеу қойылды. Есть ограничение в заезда и выезда в город. Талдықорған қаласына кіру және шығу шектелді. Енді облыс орталығына апатты қызмет, дәрігерлер, азық-түлік тауарларын тасымалдаушылар, ауыл шаруашылық техникалары мен инкассаторлық көліктердің кіруіне рұқсат. Ал қалғандары облыс әкімдігінен арнай анықтама алуы қажет. Жиын соңында мамандар карантин режимін бұзғандар заң бойынша жауапқа тартылатынын ескертеді. Сондықтан олар тұрғындарды барлық бекітілген талаптарды сақтауға шақырады. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Блокпосты елемеген Бентли маркалы автомобиль жүргізушісі ұсталды. Оқиға Қаскелең тас жолында болған. Көлікті тізгіндеген жүргізуші қатты жылдамдықпен полиция тосқауыл бекетінен өтіп кеткен. Сонымен қатар, бұл әрекетін жандағы жолаушы бейне камераға түсіріп, әлеуметтік желіге жариялаған. Бұл бейне жазба құқық бұзушылардың кінәсін толық дәлелдеуге көмектескен. Облыстық полиция департаменті өкілдерінің ақпарынша, елдегі төтенше жағдай талаптарын бұзған үшін 35 жастағы жүргізуші мен 30 жастағы жолаушы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Автокөліктің жүргізушісі 1985 жылы туылған азамат және оның жолаушысы 1990 жылғы ер адам анықталды. Бұл тұлғалар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабы бойынша жауапкершілікке тартылған. Қарасай аудандық мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының шешімімен ұсталған ер адамдар 15 тәулікке дейін қамауға алынды. Олар қазір Қарасай аудандық полиция бөлімінің уақытша ұстау абақтысында қамауда отыр. Ал автокөлік тәркіленіп, айып тұрағына қойылған. Еуропалық футбол қауымдастықтарының одағы УЕФА осы маусымды мерзімінен бұрын аяқтау туралы жаңа форматты мақұлдады. Ол бойынша барлық ұлттық чемпионат тамыз айының басына дейін бітуі тиіс. Ал Италияда 2021 жылдың қаңтарына дейін футбол стадиондарына көрермен кіре алмайды. Спорт жаңалықтарын Жарқын Нұрланұлы топтады. УЕФА шешіміне сай қауымдастық қарамағындағы ел чемпионаттары тамызға дейін бітуі керек. Осыдан кейін Чемпиондар Лигасы мен Еуропа Лигасының плей-офф кезеңдерінің қалған матчтары өтеді. Сонымен бірге жартылай финал мен ширек финалдағы ойындар бейтарап алаңда ұйымдастырылып, бір матчпен қорытындыланбақ. Еске салса, коронавирус пандемиясына байланысты Беларусь чемпионатынан басқа УЕФА қамқорлығындағы барлық турнир тоқтатылды. Италиядағы коронавирус пандемиясына байланысты карантин 3 мамырға дейін ұзартылды. 31 мамырда А сериясының қайта басталуы жоспарланып отыр. Биылғы маусым тамыз айында аяқталуы керек. Алайда Италиядағы футбол чемпионаты қайта жанданып, жоспарланған ойындар жалғасса да, барлық матчтар көрерменсіз өтеді. Үкімет 2021 жылдың қаңтарына дейін стадионда жанкүйерлердің жиналуына тыйым салған. Халықаралық су спорт түрлері федерациясы ашық суда жүзуден ультра марафонның алғашқы кезеңі өтпейтінін мәлімдеді. 25 шілде күні Канаданың Лейк Сент Жане аймағында жоспарланған алғашқы жарыс болмайды. Ал екінші кезең 22 тамызда Македонияның Охрид қаласында, үшіншісі тамыздың 29-ында Хорватияда ұйымдастырылмақ.
Қазақстан ұлттық құрамасы Халықаралық футбол федерациясы қауымдастығының рейтингінде өз орнын сақтап қалды. Михаил Билек командасы 118-ші орында тұр. Құрамамыз соңғы ойынын 2019 жылдың қарашасында өткізген. Ал пандемияға байланысты жаңа жылдың матчтары кейінге қалдырылды. Қазақстан құрамасы 27 наурызда Литвамен, 30 наурызда Армениямен өзара кім мықтыны анықтауы керек еді. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні эфирде қауышамыз. Амандықтарыңызды тілеймін.